Есік білім инновация лицейі, алтын адам, қарсы алыңыздар. Мирас Нұржан және Абылай, Елдос пенен Айболат, көрермесен қарсы ал. Есік алтын адам, шалт-шолт еткен жанарды, жеті лицей жиналды, Астанада финал. Есік алтын адам. Иә, достар, біз есіктен келдік. Иә, біз есіктен келдік, иә? Иә, есіктен келдік. Қазір ойыннан кейін есікке қайтамыз, дұрыс па? Ойландаш, біз есікке кіріп баратамыз ғой, иә? Есік жабық болса, иә? Иә, Нұржан, шеттен шықпа. Бүгінгі ойын маңызды, шеттен шығуға болмайды. Кім айтты саған шеттен шығуға болмайды деп? Е, сенбесең қара. Неге шеттен шықпау керек? Ендеше шеттен шықпай тұрғанда біз кеттік. Кеш жарық, достар, тамашалаймыз хан сарайында болған оқиға. Хан ием, жау шапты. Нелерді шапты? Алмағаштарыңызды шапты. Алмағаштарым-ай, алмағаштарым-ай. Тағы нелерді шапты? Әйеліңіздің басын шапты. Ойбай-ай, ойбай, алмағаштарым-ай, алмағаштарым-ай. Ал біз жалғастырамыз музыканттар отбасында болған қызықты оқиға. Әйнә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 йн
қолыңыз тұрған сасып кетті ғой. Бүгін гитара тартасың, ертең флейта өрлесің, кетесің өрге барабаныр. Қойш, мам, айтпай. Әкең арта тойға шығасың, оркестрге кетесің. Қойш, айтпай. Кетші. Елестетіп көрейік, тауықтар көтерілісі болса, қалай болар екен? Қарсымыз. Қарсымыз. Неге қарсыздар сіздер? Тумаймыз біз болды, шаршап кеттік. Иә, күніне 20 жұмыртқа атамыз, дегірекке шыққымыз келеді. Жарайды, сіздерді қойыңыздаршы. Мына кішкентай балапанға не жоқ? Ту, менің ағам қайда, ағам тауып беріңіздер. Ойбай, сен ағаң омлет болып кетті ғой, алмай. Достар, тақырыпқа сай әзіл. Біздің фантазиямыздағы 22-ші ғасыр дүкені. Сәлеметсіз. А, саламатсыз ба? Анам берсеңші. А, ананы ма? Жоқ, анау. А, анау ма? Жоқ, анау. А, анау ма? Жоқ. Yeah. А, жоқ, ол бітік баған. О, адамдарың қызы ғой. Сәлеметсіз бе? А, саламатсыз ба? Маған мұй керек еді. А, маңыз мұй. Кімге алатсыз? Ал қыздағы қызыма. Екі аласаңыз онда. Бесеу берсеңші бірден. Достар, фантазияларымызды барынша қосамыз кірпінің гүлдерімен танысуы. Танысып қояйық, кірпі. Роза. Кірпі. Ромашка. Кірпі. Кактус. Родной. Қазақстанның тәуелсіздігін ең алғаш болып Түркия мемлекеті 18 минуттан кейін мойындағанын білеміз. Сонымен неліктен 18 минуттан кейін мойындаған бірге тамашалайық. Ал дайынсыздар ма? Дайынбыз. 1, 2, 3. Не болды? Қазақстанның коды қалай еді? Достар, ойын соңында. Біз бүгінгі финалда өзімізді Қазақстанға ең алғашқы лицей ашуға келген түрік ұстаздары секілді сезініп тұрмыз. Қалай сонда? Алда не боларын білмейміз, бірақ қорқынышқа қарағанда болашаққа деген үмітіміз басым. Сіздермен болған есік білім инновация лицейі. Көріскенше, достар. Көп рахмет. Сәлемдесу сайысында соңғы болып өнер көрсеткен